Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдаудырмада Марат Жақсылық. 15 ақпан кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылған күні биыл 31 жыл толды. Осыған орай облыстың әр аймағында Ауған жерінде қаза тапқан боздақтарды еске алып, рухтарына тағзым ету шаралары өтіп жатыр. Талдықорғандық ардагерлер бүгін ең алдымен мәңгілік алау маңына жиылды. Ұлы Отан соғысында қаза тапқан жауынгерлер рухына тағзым етті, гүл шоқтарын қойды. Ал одан кейін Ауған соғысы боздақтарына арналған ескерткіш маңына барып, соғыс алаңында көз жұмғандарды бір минут үнсіздік пен еске алды. Айта кетейік, Алматы облысынан Ауғанға 3700 азамат аттанған, оның 173-і ерлікпен қаза болып, тағы екеуі үстісі жоғалған. Қазір Жетісу өңірінде 200 мыңға жуық Ауған соғысы ардагері бар, оның 200-ден астамы Талдықорған қаласында тұрады. Ескерткішке қарасақ, 120 жігіттердің аттары жазып тұр. Ол әр үйдің жаңа отбасынан шыққан, әр үй бізге керемет естелік болып отыр сол. Енді қазіргі аналарымызды қарасақ, аналарымыз келіп гүл шоқтарын қойып отыр. Бұл біз үшін бір жағынан мерекеде, бір жағынан қайғылы күн. Өйткені кеңес әскерінің шыққанына біз қуанамыз. Бірақ та қаншама боздақтар, қаншама жігіттер сол Ауған жерінде қалды. Сондай-ақ, Сәкен Сейфуллин атындағы Алматы облыстық әмбебап кітапханасында соғыс ардагерлерімен кездесу өтті. Онда Ауған соғысының ардагерлері Геннадий Тарханов, Қайрат Жаңабаев, Еркін Ерғожановтар оқушыларға майдан алаңында оқиғаларын айтып, естеліктермен бөлісті. Ал жас буын болса, батыр ағаларына арнап, әскери патриоттық өлеңдерін оқыды. Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының әншілері Ауған соғысы жылдарындағы әндерін шырқап, көрерменнің көңілінен шықты. Ауған соғысына Қараталдан 79 азамат аттанған. Оның 8-і сол жақта жан тапсырған. Бүгін ауданда көзі тірі 45 батыр бар. Тәуелсіздік жолында күрескен батырлардың ерлігі ұлықталды. Мерекеге орай Қаратал ауданының кәсіподағы ұйымы Кемел Тоқаев атындағы білім мекемесімен бірлесіп мерекелік кеш ұйымдастырды. Шарада ардагерлерге құрмет көрсетіп, сый-сияпат табыстады. Сондай-ақ, шара аясында жат жерде от кешкендерге арнап патриоттық әндер орындалып, қазақ жауынгерлерінің көрсеткен ерлігі мен қайсарлығы бейнеленді. Қазір аман әсен тірі 45 ардагеріміз, но бірақ мына соғыстың кесірінен, мына жарадан, аурудан 22 ардагеріміз қайтыс болып кетті, біреуі жоғалып кетті. Енді өзіміз азайып баратырмыз жыл сайын. Осы мектептің ұжымы осындай бір ұйымдастырып отыр, бізді Ауған соғыстың ардагерлері шақырып, жыл сайын біз осы мектепке келеміз. Көп-көп рахмет. Мерекелік кештен соң кәсіподақ ұйымының өкілдері Ұлы Отан соғысы ардагері Тұрарбек Ахметшеновтың үйіне барды. 96 жастағы ақсақалдың жағдайын біліп, құрмет көрсетті. Тұратбек ата соғысқа аттанғанда небәрі 17 жаста болған екен. Майданда 143 жеңіл артиллериялық полк құрамында фашистік Германияға қарсы ұрыстарға қатысқан. Қаруластармен бірге Варшава қаласын жаудан азат етті, ал жеңісті Берлинде қарсы алғанын айтады. Алайда ол елге тек 1947 жылы оралыпты. Жалпы екінші дүниежүзілік соғыста бұл өңірден 10 мыңнан аса адам аттанса, сол бір қанды қырғыннан 9500-і елге аман оралған. Жыл санап қатары сиреген майдангерлердің қазір біреу ғана қалды. 40 отбасы баспаналы болды. Текелі қаласында мұқтаж жандарға пәтер кілті табысталды. Сужаңа 5 қабатты тұрғын үй құрылысы небәрі 7 айда біткен. Мемлекеттік және жергілікті қаражат есебінен салынды. Сағындыра жеткен сәт. Жиналғандардың қуанышында шек жоқ. Бірер сәтте жаңа үйлеріне қадам басқалы тұр. Көптен күткеніне қол жеткізген ағайын туғандарымен тегіс жиналыпты. Салтанатты шараға қала әкімі келіп, қоныс иелерін құттықтады.
барлықтарыңызды қоныстарыңызмен құттықтаймын. Текеліктерді, қонақтарды осындай жақсы күндеріңіз көп болсын. Мемлекет тарапынан қаражат қомақты бөліне берсін, осындай үйлер салына берсін, мұқтаж адамдарға кілттерін табыстай берек. Қоныстарыңыз құтты болсын. Үйлі болып жатқандар көппалалы, аз қамтылған және жетім балалар. Алды 15, арты 5 жыл кезекте тұрған. Қатарында көппалалы Әбдірешевтер отбасы да бар. 5 баланың атанасы отау құрғалы пәтер жалдап тұрып келген. Енді міне жеке баспанаға қол жеткізді. Отанасы дән риза. Міне жолдас мекеміз бүгін үйдің кілтін алдық, өте қуаныштымыз. Елбасымызға ризамыз. Облыс әкіміне, Текелі әкіміне ризамыз. Көп-көп рахметімізді айтамыз. Осы үйде бақытты болып тұра берек. Бұл көп қабатты тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасымен салынды. Жергілікті және мемлекет бюджет есебінен 335,1 миллион теңге жұмсалған. Мердігер Шымыр компаниясымен Керуен сервис. 3 бөлмелі 10, 2 бөлмелі және 1 бөлмелі 30 пәтер бар. Қала басшылығының айтуынша, осы жылы тағы осындай екі үйдің құрылысын бастамақ. Бүгінгі таңда 1,5 мың адамдай кезекте тұр Текелі қаласының өзінде. Бұл бағытта жұмыс атқарып жатырмыз. Қазір біздің қолымызда 2-40 пәтерлі үйдің құжаттары дайын, жобалық құжаттары сараптамадан өткен. Осы бюджеттік тапсырыс болған кезде, қайта қарастырған кезде тағы да бюджеттік тапсырыс беріп, біз қаражат сұраймыз. Ол екі үйді салуға жоспарымызда бар. Сондықтан осы бағытта жұмыс атқарамыз. Бұнымен қатар меценаттарды тартып отырмыз, жеке кәсіпкерлердің қаражаттарына салуға да жоспарымыз бар. Ол жақындары да шешіледі деп ойлаймын. Өткен жылы шағын шаһарда мемлекет қаражатынан екінші дәрежелі 25 пәтер сатып алынған. Сонымен қатар кәсіпкерлердің қаражатымен тағы 5 үй берілген болатын. Алмат Хамит, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Текелі. Абай трагедиясы әйгілі Мұхтар Әуезов пен орыс жазушысы Леонид Соболев бірігіп жазған бұл туынды Талдықорғанда алғаш рет сахналанды. Өткен заманның керек-ар тұстары әділдік іздеп шарқ-ұрған Абайдың тура болмысы, зұлымдық пен жалғыз күрескен соқтықпалы соқпақсыз өмірі шығармада суреттеледі. Ұлы ойшылдың зерделі сөзі, пайым парасаты, үзінділері де орындалды, әдеби мұрасы насихатталды. Ұлы ақынның 175 жылдық мерейтойына тартуды жетісулықтармен бірге әріптесім Кәмшат Мұхамеджан да тамашалап қайтты. Қойылым әубастана Абайдың шындық іздеп шарқыруымен басталады. Өзі дос көріп, шәкірт санап жүрген Айдардың жағдайына араша түседі. Ола жарымен көңіл қосып, ғашықтық ғаламатында жүргенімен мұнысын көпшілік құп көре қоймайды. Нарымбет Оразбай бастаған топ ескі заманның соқырлығын танытып, екі жастың әрекетін өлімге таныйды. Мойнымда қарғыланбасаң, Бейдің айтқан билігін енді біз баяндайық. Жиренше Абайға ағайынмен араздасып қайтесің, кетіспе деп көндірмек болады. Алайда Абай Айдарды жендеттердің жемтігі етпейді. Қалың қарындастың қарғысын ойлап, ажарды да жылатпайды. Бей біреу дауекеу болған тұста қанатына тығылған қаршадай ақынды арашалап қал деп керімге иек артады. Сол сенгені иттігін жасап, Айдардың ақындығына іштарлық танытып, қарсы топқа қосыла кетеді. Ақырында ұрттатады, өлім құштырады. Абайдың да басына қамшы үйіргендерге септеседі. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп екі ұрттың. Осылайша басақының басына түскен шерін көзбен де, сөзбен де жеткізе біледі. Мыңмен жалғыз алысқан түсі дөп басылып, осы шағын кеңістікке ықшамдалған. Салмақты трагедияда режиссер тартыс пен күреске толы оқиға желісін лайықтап қоя білген. Сахнада негізгі әрекет етуші Абай болғанымен спектакльдің көрерменге түйдек-түйдек ой айтар, түйінді тұстары көп. Жетісулықтар тамашалаған жаңа қойылымға Қуандық Қасым арнайы шақыртылып режиссерлік еткен. Мен Абайдың портретін салмаңдар дедім. Өйткені ол портрет бәрі сіздердің жан дүниелеріңізді соған алып барып,
керемет бір сәттерге бөлейді деп ойламаймын. Егер де сіздер өздеріңіз түсініп, өздеріңіз осы абай екенімді сезінсем деген ниетпен жұмыс жасасаңыздар, онда сіздердің бетіңіздегі, жүзіңіздегі портретке де қарамайды. Адам бәрін түсінеді. Абайдың қандай тағдыры болған, қандай қиыншылығы болған, қандай қуанышы болған, қандай жеңісі, қандай жеңілісі болды, осының барлығын бүгін көрсетуге тырысамыз. Абай трагедиясы ақынның мерейтойы қарсаңында елімізде алғаш болып сахналанып отыр. Бас ақынның өмір шығармасын насихаттаған бастама мұнымен шектелмейді. Жетісулық театр ұжымы жыл бойы туындыны көрерменге ұсынбақшы. Ал мамыр айында Абай трагедиясы Түркияда көрсетілмек. Абай жылына орай енді біз Бекендіремова театры, бізде облысымызда білесіздер, 6 халықтық театрлар бар. Абай күндерін, Абай апталығын өткізіп, бүкіл облысымыздың театрларымыз қосылып, Абай апталығын, Абай айын өткізсек деген сондай ойымыз бар. Жаңа қойылымға театр ұжымы бір айдан аса әзірленіпті. Абай образын мәдениет саласының үздігі Базарбек Тоқымтаев сомдап шықты. Зерделі ойлы шығарма көрермен қауымның қай-қайсын болсын толғандырмай қоймады. Көпшілік тапжылмай тамашалады, соңында тік тұрып қошемет білдірді. Қатты сау болған кезде бір айтқаным бар еді. Абайды жылатқан қазақ, басқа оның қасында басқа қазақ тұра ма деп. Камшат Мухамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан. Дәл осындай атаумен номері 28-ші IT мектеп лицейінде бас ақынға арналған әдеби сазды кеш өтті. Рухани шарада Қазақтың маңдайына біткен майталман тұлғасы Абай Құнанбайұлының шығармашылығы дәріптелді. Оқушылар ойшылдың ғибратты өлеңдерін оқып, танымал әндерін шырқады. Ақын Абай Құнанбайұлының шығармалары көзі тірісінде мойындалып, қазақ әдебиетінің жауһарына айналған. Арада ғасырдан астам уақыт өтсе де, ұлы классик мұрасы өз мәнін жоғалтқан жоқ. Керісінше, өскелең ұрпақ жыл өткен сайын ұлы ойшыл есімін ұлықтап келеді. Номері 28-ші IT мектеп лицейінде ұйымдастырылған шара да соның бір дәлелі. Әлем таныған Абайды таныту мақсатында шығармаларын Абай дана, Абай дара қазақта деп әлемге танытқан Абайымыздың поэзиясын, қара сөзін шәкірттерімізге ұлықтау мақсатында әдеби тағылымды үлкен іс-шара өткізіліп жатыр. Шығармаларын оқушыларға жаттата отырып, соның терең мағынасын түсінетін философиялық ой түйіндерін ары қарай ұғындыру мақсатында қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдері үлкен жұмыс атқаруда. Әдеби шарада оқушылар ақынның түрлі шығармаларын қамтыды, өлеңдерін жатқа айтып, әндерін әуелетті. Сонымен қатар тәлімгерлер Абай Құнанбайұлының образын сомдап, қара сөздеріне жан бітірді. Абай жаққан бір сәуле сөнбеу үшін. Еліміз, бүкіл әлем жүзі Абайдың қара сөздерін оқиды. Өйткені Абайдың қара сөздерінде көп нақыл сөздер, пайдалы нәрселер көп өмірге. Абайдың шығармаларын кішкентай кезімнен бастап әкем оқыта бастаған. Қара сөздерін оқытқан көбінесе. Қара сөздерін жаттатып, кішкентай кезінен бастап, ақырын оқи бастадым қазір. Кейде өзім гитара аспабымды ойнаймын, өзім кейде Абайдың өлеңдерін айтып қоямын. Шараға облыстық білім бөлімінің қызметкерлері мен ардагерлер үйінің өкілдері де қатысты. Ұйымдастырушылар Абай рухына арналған тағылымды шаралардың әлі де жалғасатынын айтты. Айзада Оразалы, Шалқар Нұрмұхамбет, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы оқушылар сарайында Бала әлемі атты облыстық байқау басталды. Екінші жыл қатарынан ұйымдастырылған шара биыл Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай өткізіліп отыр. Негізгі мақсат жас өрендердің өнерге қызығушылығы мен құлшынысын ояту. Ұйымдастырушылардың айтуынша Бала әлемі қатысушыларының дарынын дамытып, сахнада сенімділікке ие болуға баулиды. Мұнда облыстың әр аймағынан келген 3 пен 17 жас аралығындағы бүлдіршіндер мен жасөспірімдер бақ сынайды. 11 аталым бойынша өнер көрсетеді. Мен боламын дертке дауа, емге шипа. Балаларға, барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Өйткені балалар жан-жақтан келуде, осы Қаратал ауданынан, Текелі қаласынан, Ескелді ауданынан өте көп 800-ге жуық адам ұсыныс білдірді.
Латын негізді әліпбиді жасөспірімдерге үйрету қиын болмайды. Бұл жайлы тіл жанашылары бас қосқан жиында айтылды. Облыстық тіл сарайында қазақ тілінің латын графикасына негізделген әліпбиін жетілдіру бойынша ашық талқылау жиын өтті. Шараға Жетісу мемлекеттік университетінің филолог ғалымдары, арналу оқу орындарының оқытушылары, Талдыран қаласындағы мектептердің қазақ тілі пәнінің мұғалімдері қатысты. Аясында қатысушыларға латын негізді қазақ әліпбиінің 4 нұсқасы таратылып берілді. Олар осы аталған нұсқалар бойынша өз пікірлерін ортаға салып, тиімді ұсыныстарын айтты. Филологтар латын негізді әліпбидің ұтымды тұстарын айта келе, бұл жалпы халықтық мәселені шешуге баршаны бірігіп атсалысуға шақырды. Белгілі ақын, Қазақстанның 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы Мақпал Мұса кейіндік жұртшылықпен кездесті. Еркін форматта өткен жүргешіне тілшімізде куә болып қайтты. Қарашығы қарөлеңге тұнған қыз, туған үлкесіне келген ақын аруды жерлестері ыстығы класпен қарсы алды. Кездесу кеші алдымен Мақпал поэзиясын сүйер, ізбасарларының жыр шашуынан басталды. Сөр білдірмей, алдыңызда тұнжырап тұрдым күлмей, баян жоқ бақыттың кімге керек, бәрде тұр. Бүгінгі Мақпал Мұса әпкеміздің кешімен кездесу маған өте қатты ұнады. Өзінің жеке басыма себебі бұл кісінің шығарған өлеңдерінен оқыған сайын мен өзімде қоса өзімде өлең жазып, сол кісінің өлеңдерін оқып отырып, өзімде шабыт аламын. Сәуле өлең, анама және тағы басқа өлеңдері жанға өте жақсы әсер етеді. Әр өлеңінің астарында бір мән мағына жатыр. Поэзия кешіне кейгендік тұрғын көп жиылды. Дені жастар. Шара еркін форматта өтіп, Мақпал ақынын ортақ алған қатысушылар еркін пікір алмасты. Көкейіндегі сұрақтарын қойды. Шығармашылық жолы жайлы әдебиет туралы кеңінен әңгіме өрбітті. Жиылған оқырманына өлеңдерінде оқып берді. Бұл өмір талай жер басқан өмір. Көгірдім көмкергенде кестеге гүл. Ақ бүгін жанарында ақ пен қара. Бұл кездесулер мен үшін үлкен айлы сәттер. Туған жерге өте жиі келіп тұрамын. Әрбір кітабына шыққан кезде презентациясы, тұсаукесерін осы бірінші ауылымда қиып, кеш өткізіп қайтамын. Бұл менің жастармен тікелей байланысым. Яғни ол байланыс ешқашан үзілмейді деп ойлаймын. Ұрпақтар сабақтастығы деген нәрсені өзім көңілмен мақтап түйіп алғанмын. Сол себепті де туған жерге оралу. Ол тек қана туған еліңе оралу емес, сенің жолыңды қуып, сенен үміттеніп, сенен ақыл кеңес сұрайтын жастармен әңгімелесу. Кездесуден жиылған жұрт рухани азық алып, поэзиядан сусындады. Алда Мақпал Мұса Нұрсұлтан қаласында өтетін әдеби кешіне шақырды. Жиыннан соң оқырмандармен естелікке суретке түсіп, қолтаңбасын берді. Әмина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы, Кеген ауданынан. Кербұлақ ауданының орталығы Сарыөзек ауылында еркін күрестен жасөспірімдер арасында облыстық ашық турнир басталды. Бұл жарыстың ерекшелігі балуандар командалық есепте сынға түсті. Айта кетейік, бәсеке ұлы жеңістің 75 жылдығына арналып отыр. Жарысқа бір республикалық және екі облыстық спорт мектеп-интернатының оқушылары қатысты. Сонымен қатар Жетісу өңірінің 8 ауданы командаларын үкіліп қосып отыр. Ұжымдық сайыстың ерекшелігі бір балуанның жеңісі жеткіліксіз. Үздік шығу үшін кем дегенде командадағы 9 спортшының 5-еуі қарсыласын ұтуы қажет. Мұндағы негізгі мақсат жас балуандардың өзара достық қарым-қатынасын нығайту дейді ұйымдастырушылар. Енді осыннан біз ойлап отырмыз, алдымызда үлкен жарыстар бар. Спартакиада биыл, ауыл ойындары, соған іріктеу болды. Әзірден сол жарысқа дайын болса екен дейміз. Енді мұнда жақсы өнер көрсетіп атқан командалар, мұнда шаңырақ спорт интернаты, республикалық интернат болғаннан кейін ол жерде үлкен деңгейі бар. Және ол жерде Талдықорған спорт интернаты міне. Ол да үлкен деңгейде дайындалып келген балуандары. Мамандардың айтуынша, бұл жарыс көктем айларында өтетін әрі турнирлер алдындағы таптырмас дайындық болмақ. Оның бірі Наурызда Павлодар қаласында жалауын желбірететін Қазақстан чемпионаты. Сондықтан жаттықтырушылар шәкірттің аяқ алысын осы жерде анықтамақ. Еркін күресті таңдағаннан кейін еркін күресте нәтижеге жету үшін бірінші айтады режим дейді. Режим, одан кейін дұрыс тамақтану, одан кейін ағайларын, әкешілерін тыңдап дұрыс жаттықса, бұл балалар аянбай еңбек етсе, еңбек ақталады. Бұл балалардың жолдары ашық болып, болашақ Азия, әлем олимпиада чемпиондары болсын деймін.
Бұл жарысқа барлық аймақ балуандары жақсы дайындықпен келген. Әсіресе Алматылық Шаңырақ республикалық дарынды балаларға арналған спорт мектеп-интернатының оқушылары нағыз бабында. Солардың бірі Дәулет Әбдіманап. Еркін күреспен айналысқанына 3 жыл. Осы уақыт ішінде Болгария мен Ресейде өткен халықаралық турнирдің жеңімпазы болып үлгерді. Мына жарыста да қарсыластарын уақытынан бұрын жеңді. Менің жақсы көретін әдістерім мельница деген, сосын накат, креснок әдістері. Бір аяққа кіру әдістерін көп қолданамын. Сол арқылы көптеген қарсыластарым жеңдім. Жарыс жеңімпаздары ертең белгілі болмақ. Үздік шыққандар медаль және мақтау қағаздарымен марапатталып, ақшалай сыйлықтарға ие болады. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен Дүйсенбіге ұшамыз. Аман сау болыңыздар.